Енді сіздермен екі аралас санның айырымын есептейік. Бұның яғни 7.9-6-дан 3.5-ні азайтатын болсақ, мен бірінші мына 7.9-6 дейді. Мен оны екі санның қосындысы ретінде жазатын болсам, сонда бүтін бөлігі бізде 7 қосылған 9-дан 6-ға тең. Ал енді мына келесі 3.5-ні екі санның қосындысы ретінде жазатын болсам, онда бұл бізде азайту жақшаның ішінде 3 қосылған 5-тен 2-ге тең болады. Енді осы жерден көріп отырғандарыңыздай, қазір жақшаны ашатын болсақ, бұдан менде бұл тең, сонда 7 қосылған 9-дан 6 азайтылған 3 азайтылған 5-тен 2 екен. Өйткені жақшаның алдында минус таңбасы тұрғандықтан ол ішіндегі мына екеуіне де әсер етеді. Сонда 3-тің алдындағы таңбасы минус, 5-тен 2-де де минус қайналады екен. Ал енді келесі, сонда 7-ден мен 3-ті азайтатын болсам, онда ол 4-ке тең екен бүтін бөліктерін есептегенде. Ал енді келесі бізге мынаны есептеу керек қой, яғни 9-дан 6 азайтылған 5-тен 2 дейді. Онда соны жазайын, 9-дан 6 азайтылған 5-тен 2. Ал енді осы екі бөлшекті бір-бірінен азайту үшін, онда мен оны мына жерге бөлек жазайын, 9-дан 6 азайтылған 5-тен 2 дейді. Екеуінің де бізде бөлімдері әртүрлі болғандықтан біз бұл екеуін ортақ бөлімге келтіреміз. Демек 5 және 9 деген сандардың ең кіші ортақ еселігі бізде 45 қой. Демек онда бұның алымында бөлімінде 5-ке, ал мына екінші бөлшектің алымында бөлімінде 9-ға көбейтем. Сонда біріншісін 5-ке көбейтсеңіздер 30 бөлінген 45, ал екіншісінің алымында бөлімінде 9-ға көбейтетін болсақ 18 бөлінген 45 екен. Міне, көріп отырғандарыңызда екі бөлшектің бөлімдері бірдей, демек онда бөлімі қалады сол күйі. Ал алымдарын сәйкесінше азайтамыз. Сонда 30-дан 18-ді азайтсам 12-ге тең екен. Демек онда бұның жауабы сонда бұл тең 4 қосылған 45-тен 12 екен. Енді осыдан көріп отырғандарыңыздай 4-ке 45-тен 12-ні қосатын болсақ, онда ол 4 бүтін 45-тен 12-ге тең. Ал енді осы жерден 12 және 45 деген санымыз алымы да бөлімі де екеуі де бізде қандай? 3-ке қысқарады ғой. Демек онда екеуін де қысқартатын болсақ, 3-ке бұл 4 бүтін 15-тен 4-ке тең екен. Сонымен міне таптық, екі аралас санның айырымы 4 бүтін 15-тен 4-ке тең екен.